Bu yıl Kurban Ayt merekesi erekşe tertippen ötedi. Karantin kezeğinde 24-ci şildeden bastap elimizde Kazakstan Müslümandar Dini Baskarmasının Kurban Ayt kün ötküzü turalı Kurban 2020.kz sayt iske kosıldı. Bu jobo ayasında bu yıl kurbandık şalu şaraları kaşıktıktan jüzege asırlat. Ауылдарда жеке тұрғын үйдің болуына байланысты сайт жұмысы негізінен қала және аудан тұрғындарына арналады. Осыған сәйкес жобаны жүзеге асыру үшін облыс орталығында арнайы мал бауыздайтын қасапхана, құрбандық етін сақтайтын қоймалар мен тоңазғыштар мен қамтамасыз ететін орын ретінде Промзон аймағындағы Құрық строй сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мал сою цехі белгіленді. Қазір белгіленген орындарды қажетті мамандармен және етті тасымалдау үшін тоңазғышы бар арнайы көліктермен қамтамасыз ету жұмыстары ұйымдастырылып жатыр. Маңғыстау облысының полиция департаменті үстіміздегі жылдың 31-ші шілде 2-ші тамыз аралығында облыс аумағында белгіленбеген жерлерде мал сату, рұқсат етілмеген жерде құрбан шалу сияқты заңсыз әрекеттерге жол бермеу үшін қоғамдық тәртіп шараларын ұйымдастырады. Құрбан айт 31-ші шілде 1-ші 2-ші тамыз күндеріне сәйкес келіп тұр. Алайда еліміздегі карантин мерзімі 2-ші тамызға дейін ұзартылғандықтан Республика бойынша мешіттер жабық болуына байланысты 31-ші шілде күні құрбан айт намазы оқылмайды. Құрбан шалу Маңғыстау облысы бойынша таңғы сағат 07:30-дан бастап шалына бастайды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы биыл алғаш рет құрбан айт қарсаңында халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, қашықтықтан құрбан шалу жобасын қолға алып отыр. Осы мақсатта құрбан 2020.muftiyat.kz сайтын ашып, 24-ші шілдеден бастап 24 сағат бойы іске қосылды. Кез келген азамат онлайн түрде құрбандық шалуға тапсырыс бере алады.